Енді мына қызықты қараңыз, не бренд? Релли деген. Сыртында әдемі мындай хэштегімен, QR-мен. QR-да не бар екенін қарап көреміз. Мінекей, суретке скриндап алыңыздар. Көріңіз, не бар екен QR-дың ішінде. Хэшбек клубта не бар екен? Енді мына жерде қанша грамм? 250 грамм, 1420 теңге. Мына жерде, мінекей, составты көріңіз. Құрамында жасымық, бидай жармасы, булгур, капқан көкөніс, басты пияз, қызанақ, ұнтақталған қара бұрыш, куркума, глютен бар, жаңғақ іздері. Құрамында ГМО жоқ. Осындай 1420 теңгеге алуға дайынсыз ба? Мінекей, макарон ішінде приправаларымен. Так, 1130 теңге. Хейшбекке кіріп көріңіздер, не бар екен. Алуға не советую.